Құрметті көрермен, біз жарнамадан оралдық. Студиямыздың төрінде біздің Севи Махмуди. Севи, рахмет саған. Әдемі сұхбат болып жатыр. Қазір енді біраз ауырлау сұрақ қоям. Белгілі әнші марқұм Жанар Хамитоваға өзің продюсер болдың. Кәдімгі аққан жұлдыздай жарық етті де, өзімен бірге талай арманын ала кетті. Сен Жанарға жанашыр әпкесі ретінде, дос ретінде, продюсер ретінде кәдімгідей қамқоршы болдың. Тіпті көп уақытты бірге өткіздің дере. Әрине. Соңғы рет қашан көрдің? Соңғы рет. Осында бір мұңы қиналып жүрген тұстары бар екендігін байқадың ба өзім? Соңғы рет 27 август күні көрдім. Себебі 28 мен кетуім керек болды басқа қалаға гастрольдік сапармен. Сонымен мен кетердің алдында мен үйіме келіп, негізі мен үйімде тұратын. Бір екі айдай мен үйімде тұрды, кейін рұқсат сұрап бөлек шықты. Себебі енді мен үш балам бар, сосын ол айтты, ыңғайсыз, енді арасында кеш келетінім бар, енді өзі бойдақ қыз болғаннан кейін. Сонымен рұқсатын алып шықты, құрбыларымен тұрып жүрген. Сосын осы мен көлік апатына түспей тұрып, мен 1 сентябр түстім, 27-28-дер кетуім керек болды. Сонымен мен кетердің алдында маған келіп үйге 2-3 күн қонып кетті. Екеуміз әптен сырласып, ағынан жарылып, сол соңғы кездескен кезде көп жылады. Білмеймін неге, бірақ жылай берді, жылай берді, менен кешірім көп сұрады. Онда кешірім сұрайтындай дүние болған жоқ негізі ортамызда, бірақ өзімен өзі кешір, менен бір біліп-білмес деген күнәм болса, енді қаншама мен үшін жақсылық жасадың, ешкім есігін ашқан жоқ, құшағын маған жайған жоқ, жалғыз сен болдың. Өнерде де, өмірде де мен қолдаған, мен бәрін бағалайым, ойлама. Енді пенде болғаннан кейін болып тұрады, мүмкін менен кетіп тұратын шығар, деп көп жылады. Сол кезде түрі де, мүлдем өзі де, мінезі де өзгеріп кетті. Мен соңғы көрген кезде мен түсінбедім. Бір сезгенде. Бір мен ойладым, бір қатты күйзеліске мүмкін түсіп кетті маған сол үшін ба. Бірақ көзінің жанары да, түр әлпеті де, себебі үйімдегі көмекші қыздарымды айтты қайтыс болғаннан кейін. Себебі еске алшы, соңғы келген кезде түрі бір өзгеше, әдемі болып кетті ғой, дейді маған. Шынымен де бояусы сөйтіп жүрді, бірақ бір көзінің нұры бәрі да, қанша күйзелісте жүргенімен, көңіл күйі болмағанымен, бірақ түрі өзгеше бір тап-таза тұнық әдемі, сондай бір көз жайнап жарқырап, енді негізі айтып жатады ғой. Расында да кейін еске алсақ сондай екен. Сосын менен де қайта-қайта кешірім сұрап, әптен сырласып, әптен мұндасып екен, шеріміз тарқатып, көп адамдардың менен бөлектенді бүкіл қай жерде жүрсекте бәрінен кешірім сұрап жүрді. Оны көбісі куә, Нұржаннан бастап, тағы да басқа бәрінен кешірім сұрап, мағанда жеткіз, қалай не айтуым керек деп Нұржанға. Бірақ өкінішке орай Нұржанмен бетпе-бет кездесіп айтамады. Бірақ мен өзім парызымды орындап, жақында Нұржанмен кездестік, бәрін айттым. Сондай жайттар болды енді оның қасы. Себе арманы қандай еді? Жоспарлары бар ма еді? Арманы жалпы өнер еді ғой. Оны бәрі куә, баршасы куә. Бірақ өкінішке орай бір күйзелісте жүргеннен кейін, бірде ән айтам, бірде айтпайым деді. Себебі оның өзінің... Себебі ол... Сахнадан кейін кетем деп... Каприз дейді ма, не дейді? Өзінің несімес ол... Бір несімес ол күйзелістен, біріншіден, екіншіден енді халықта біздің дұрыс түсінбей кішкене көп тиісті ғой. Сен екі балан тастап, осындай жамансың деген сияқты да. Біреуісі мақтаса, біреуісі жамандап. Сол көп сөздерді көтер амады. Себебі екеміз бір үйде тұрдық, бір төсекте де жаттық арасында. Түнде ұйықтап жатсақ, мен оятып алады. Таңғы 5 бола ма, 3 бола ма, мен шошып оянам, не болды деп жылап оянады. Үстіп-үстіп жазды маған себе. Екеміз мұны сен, типа, мен өзбек дейді ғой көбісі, өзбектің көтенайына кіріп жүрсін, извините за выражение. Бүйті батыр, мен маған ауыр тиіп жатыр. Бірінші түрткіде мен үйімнен кетуі, мен ойлайым сол халықтың пікірлері, да. Сол үшін мен ойлайым, халық кішкене ойланып, бірі көтере алса, бірі көтере алмайды. Нәзік жанрлар және адамның бәрі бірдей емес. Дұрыс айтасың. Иә, сосын Жанар өз күйзелісте жүргеннен кейін ол нәрсені көтере алмады. Мен көп айттым оған, сен мықты болуың керексің, ол жаза береді халық, сен оқыма. Мен кейін оның инстаграмын өзім аяғында қолдана бастадым, оған бермей қойдым. Себебі оқи береді,
номерінде ауыстырып тұратынмын. Себебі әркім хабарласып көшеде көріп қалса да айтады. Сосын енді кейін аяғында Нұржан жайлы бір ақпараттар болды. Ойланбай енді бәріміз сөйлеп қалатын жайт болады ғой. Бәріміз біз періште емес біз. Бәріміздің енді пенде болғаннан кейін ойланбай сөйлеп қалатын жайттар болады. Және оның жағдайы өте бөлек тұғын. Сол үшін ол ойланбай сондай Нұржанды Нұржан жайлы дұрыс емес енді. Дұрыс емес емес енді мүмкін шындық шығар. Сондай шындықты айтып қойды ма? Иә, сол үшін халық оны жеп көріп кетті. Жалпы жалғыз халық емес, өнер жолында да көбісі оны көрген кезде бір жағынан қабылдамай, ренжіп, балағаттағанда араласпаймыз деп те ренжіген кісілер болды. Сол үшін оған қатты ауыр тиеді. Енді жалпы мен сен ғана қолдап тұрсың, басқа ешкім қолдап тұрған жоқ дейді. Халықты енді былай қарап тұрсаң, қолдаймай өткен өнер жолындағы кісілерде басқаша қарағаннан кейін ол сыймай кетті. Өзі айтарын айтып алды да ойланбай енді. Сосын кейін қатты өкінді, бекер айттым, бекер астарлы ақиқатқа шықтым. Оған шықпағанда мүлдем басқаша болар ма еді деген сияқты. Өкініштер өте көп болды. Бәрі осы өнерге қатысты. Мен ойламаймын, ол жалғыз балапандар үшін солардың жоқ болғаны кетті деп ойламаймын. Себебі маған айтатын, балдар кездесіп тұратын ғой балдармен, жиі телефонмен сөйлесетін. Ертең өседі, өздері тауып алады, кездесеміз деп өзін күш жігерін жинап әдемі келе жатқан негізі. Енді мен енді білмеймін, енді тоже бәрін балағаттауым дұрыс емес. Негізі енді өз көргенімді, өз болған жайтты жеткізіп жатқанмын ғой. Оны бір Алла біледі, мүмкін ол маңдайына жазылған дүние ме, я болмаса түрткі болған дүние ме. Жалпы енді негізі айтып жатқанмын, сол ауыр тигені халықтың және өнерде де сондай түсініспеушіліктерді, оны қолдамағаны. Севи, осы жағдай орнағаннан кейін Қарқаралыға бардым, бардым. Меруерт Түсіпбаева әпкемізбен екеуіңіз ғана барыпсыздар. Оның себебі не, қалай болғаны? Қаншама достары болды, өнердегі достары болды. Білмеймін, Жанар екеумізге жалпы көз тиді ма. Енді басында маған келген кезде де екеуміз жарқырап көп шығып кеттік қой анда мында. Енді қолдан келгенше Жанар енді қанша күйзелісте жүрсе де білдіртпей мен қасымда жүргеннен кейін сәл де болса алданды, күліп жүрді, көзі жанып жүрді. Сол кезде көбісі мұны себеге бекер бардың, енді әртүрлі адамдар болады, біреу мақтаса біреу балағаттайды. Сол үшін көзде тиді ма екеумізге? Екеумізге де бірдей бір сынақ тиді деп ойлаймын. Мен бірінші көлік апатына түстім, қатты бір өлім аузынан қалдым. Ондай көлік апатынан аман қалу өте оңай емес. Сол күні енді айтып өткен болатынмын, көп сүре оқығанның арқасында бірінші алла, кейін соның арқасында қалдым деп ойлаймын. Сүре алдында сүре оқығаның ба сонда? Сол түсетін алдында, иә. Өзім негізі жиі өзім жақынмын да сондайға. Босым кішкене қолым тиді ма, оқуға тырысамын да. Енді өзім бір нелерім бар, сүйікті сүрелерім, ән айтқанмен бірдей ғой енді. Былайынша күнделікті өмірде ән айтқаннан гөрі сүрені әндетіп айтқанды жақсы көремін да. Дұрыс айтасың. Иә, сондай да. Сол үшін сөйткеннен кейін мен ойлаймын, бір қағып қалды алла. Сол үшін маған бірінші сынақ түсті. Мен бірінші қаңтар күні жол апатына түссем, арасына екі апта салып Жанар осындай жағдай болды. Мен жол апатына түскен кезде Жанар қатты уайымдады, шырылдады. Мен мүлдем телефон болған жоқ, қасымдағы көмекшілерім айтты, үйдегілер. Жанар, тыным. Иә, өшіріп тастадық. Иә, рахмет жан. Бәрі хабарласқан, сөйтіп Жанар өзгеше хабарласты дейді. Қасымдағы көмекшілерім, анам бәрі айтады, шырылдап прям қатты уайымдады дейді. Өзі сондай жанашыры болады. Негізі жүрегі таза, аузын ашса жүрегі көрінетін қызы болатын да. Ойында ешнәрсе жоқ, бүйтіп айтып қалады. Мен де сондаймын ғой негізі, сондай да өзі де. Мен де сондаймын бар, ойланбай сөйлеп қалатыным бар да. Енді ақ көңілдігіміз да ол содан таяқ жеді деп айтса болады да. Сол үшін кішкене ақ көңіл емес бір. Қаталдау болу керек сияқты жоқ. Иә, сондай болды. Сөйтіп мен өзім көлік апатынан толықтай өзіме келмегенмін, қатты ауырып жатқанмын. Еще одан бөлек мен ана көлік апатында далада біраз уақыт жатып қалғанмын ғой, скорыйлар келгенше. Қатты суық болғаннан кейін суық тиіп қалған ғой, параллельно температура ұрып тұр. Бірақ мен 40 градус температурамен өзім қатты ауырып тұрмын.
еще қолым ұстатпай гипспен барып келдім сонда да. Мен айттым, алатын Алла жанды алат планша. Барып жолда өліп қалам ба, температурам көтеріліп. Емін басқам. Деп, мен бардым. Мен парызым, мен соңғы сапары баруым керек. Соңғы сапардан шығарып салым керек. Арғарай не болады, мен білмеймін. Қолыма орама басқа қалама, ол сияндығын келтіремі Аллан қолында бәрі. Сол сияқты, мен үш балан солай өмірге алып келімді. Мен жылма жыл, үш үнде кесірі бай мен алып келген адаммын. Қаншама врачтар ұрсатын, сонда қайсарылығым барды. Сол сияқты жолға шығып кеттім. Және Меруерт ханымаған қабырласты. Өнер саласына біраз кісілер қабырласты. Баған Жанар өмірден өткеннен кейін. Қалай не деп сөйтіп, көңілдерін айтып, рахмет баршасына, бірақ менімен бірге жолға шығуға, соңғы сапарын шығарып салуға өзінің қол ұшын созып, инициатива көтерген сол Меруерт ханым болды. Өзі Ресейде жүрген екен, екі аптаның көлемінде анасын емдетіп, сол Ресейден напрямую Астанаға келіп, Астанадан көлікпен Қарағандыға келіп, Қарағандыдан арқарай екеуміз Қарқаралыға көлікпен шықтық. Мен қолдап келген сол кісі болды. Алғысымды білдірем бүгінгі таңға дейін. Өте риза болдым, себебі маған қолдау керек болды. Иә, рахмет. Себебі қазір тұсау кесетін әннің. Иә. Жанарға тікелей байланысы бар деп естідім. Иә, Жанарға арнап енді сразу ән шықпады. Менде осы жақында осындай бір керемет ән шықты. Себебі қасында жүрген кезде мен білемін ғой, бүкіл сырын жырын біреуін айтсам, біреуін айтамаймын. Ол мен жүрегімді ағалады мәңгілік. Ары қарай болашақта оған орындайтын армандарын орындай берем. Алла өмір берсін, сол арманымызға жеткізсін. Бірақ мен парзым, сол кезде оған айтқан сыр жырларымды қаз ән арқылы жеткізу, бірақ өкінішке орай ол мен жалғыз менің қолдауым, оған қолдау боламады. Мен құдай емеспін, мен патша емеспін, мен кім жалғыз? Ол сияқты жүрген пендемін. Қолымнан келгенше қол ұшымды көрсеттім, бірақ мен оған бала боламайым, күйеу боламайым, не болмаса басқа боламайым. Сол үшін әнмен жалғыз Жанарға емес, бүкіл халыққа. Жалғыз Жанар емес, Жанар сияқты жүрген күйзелісте жандар көп деп ойлаймын. Жанар өмірден өткеннен кейін маған көптеген адамдар телефон шалды. Сонда күйзелісте жүрміз, көмектесінші деген сияқты. Сол үшін осы әнмен бәріне бірдей көмектесе алмаймын. Себебі жалғыз өкінішке орай осы әнмен бір кішкене күш қуат берсе деймін бүкіл халыққа. Жанар бір сабақ болса екен дейді. Әннің атауы қандай? Өмір мұны өмір дейді досым. Берілме деген сияқты да. Бұл өмір. Өмірде бәрі болады. Ендеше құрметті көрермен, қалалым сен студиясында сау кесер Сиви Махмуди сахнада. Қарсы алыңыздар. Аяқ бүйіп қалды мен. Жан
шетек алға Көзім жасқа толса да жаным Жаралы болса да тоқтамай Жүр шетек алға Өте әдемі ән. Енді бейнебаян күтеміз. Құдай қаласа. Шынымен де бейнебаян сұранып тұрған сияқты осы ән. Сау кесерін. Осы біз студиямызда жасауға шақырамын. Рахмет. Рахмет саған уақытыңды бөліп келгеніңе. Баршаңызға сәттілік. Құрметті көрермен, ортада болған Севим Махмуди. Қошеметпен шығарып салайық.